1960 жылдары Қазақстан өз солтүстік өңірлерінен айырылып қалуы мүмкін еді. Сол кезеңде Никита Хрущев Қазақстанның 5 облысын Ресей құрамына беру жоспарын қарастырған. Бұл жоспар тың өлкесі деп аталды. Кремльдің бұл шешіміне қарсы ашық шыққан жалғыз адам Жұмабек Тәшенев болды. Ол Хрущевке тіке қарап: "Егер конституцияны бұзсаңыздар, біз Біріккен ұлттар ұйымына жүгінеміз" деп мәлімдеген. Осы батылдығы үшін Тәшенев бірден қызметінен алынып, төменгі лауазымға жіберілді. Ол өз мансабын құрбан етсе де, елдің жер-тастығын сақтап қалды. Дәл осы кезеңде рухани жауапта қалыптасты. Шәмші Қалдаяқов пен Жұмекен Нәжімеденов "Менің Қазақстаным" әнін жазып, оның әр жолына туған жерге деген сүйіспеншілік пен иелік сезімін сіңірді. Бұл ән халықтың рухын көтерген машқа айналып, миллиондардың жүрегінен орын алды. Кейін дәл осы туынды еліміздің мемлекеттік әнұраны болды. Қазақстан шекарасының тарихы — бұл ерлік пен табандылықтың тарихы. Енді сіз ел дәстүрін сақтауға үлес қосқан тұлғаларды білесіз.